Сәлеметсіздер достар, бүгін ұрылар туралы әңгіме қозғаймыз. Яғни ұрылардан қалай сақтану керек, кімдер олар, неге ұрылайды деген сұраққа жауап беріп кетеміз. Яғни мен өзім сондай сапасы кеткеннен кейін, достарым сапасы кеткеннен кейін, яғни достарым ұрылардың қолына түскеннен кейін айтқым келмейді жалпы. Айтқым келмейді. Неге десең, бір шама миллиондаған ақша кетті. Сондықтан ұрылар туралы әңгіме көп болады. Дұрыстап жайғасайық. Кішкене шыдамдылық танытайық деген сияқты. Сонымен ұрылар, оларда ешқандай ой жоқ. Оларда күнә ауыр, жаман болады. Еңбекпенен келген ақшалары ой деген оларда ешқандай ой жоқ. Олар қазір тек сәтті бітіру осы операцияны, ұрлықты. Содан кейін қайтадан 2-3 күннен кейін ақша біткеннен кейін қайтып бастау. Бұл осылардың операциялары осы. Яғни ұрыларда ешқандай сана сезім жоқ, былай айтқанда. Олардан қалай қорғану керек? Бірнеше факторларын айтып кетемін. Яғни қалай қорғану керек? Бірінші, үйлеріңізде ақшаңызды салмау отырсын. Жалпы салмаңыз. Ол бір ақша қызығады ол адам бар ғой. Біреу қызық болса, екінші қызығады, екінші қызық болса, үшінші қызығады. Ақшаны наличкеге ұстамаңыз. Екінші, ұрылардан құтылу үшін барынша есікті кілттеп жатқанда тексеріп алыңыз. Иә, ашық па екен, жабық па екен. Барынша кілтті үйіңізге жабыңыз. Жақсы, оларды ұмытпауымыз керек. Үшінші, ең басты, сіздер 2-3 күнге кетіп бара жатырсаңыз, көршімен жақсы болсаңыз, айтып кетіңіз. Қазір қазақ көршімізбен біз жақсымыз. Бізде мақал бар көрші туралы жалпы. Нақыл сөздері бар. Көршімен біздер жақсымыз. Енді сол көршіге айту керек. Міне, мен осындай күнге, осындай жерге кетіп бара жатырмын, үйімді жайлап көз салып қойып, қарап қойшы деп. Сонда ғана кішкене бізде яғни уайым қайғы болмайды. Келесі, қаражатыңыз жетіп жатса, ал тіпті Алиэкспресте олар өте арзан тұрады. Камералар, яғни шпион камералар, бұл жазылып атады, тікелей интернетке жазылып атады. Үйде вайфайыңыз болса, уайымдамаңыздар, ол тікелей интернетке жазылып жатады. Алиэкспресте ондайлар бар, шпион камералар. Видеоның астына сілтемесін тастап кетемін. Реклама ретінде қабылдамаңыздар. Жай ғана соған өтіп, танысып, өз еркіңіз. Яғни бұл жерде сіз ұрылардан қорғанып жатырсыз. Яғни ұрылар кіргеннен кейін сіздер оның бет әлпетін біле аласыз. Записке жүріп қалады. Сіз сол бойда сіз полицияға хабарлай аласыз. Сигнализация орнатыңыз. Есікті ашық болған жағдайда өте қатты дыбыс шығатындай. Көрдіңіз бе? Көршілер де бәрі жан жағына қарайды. Сигнализация міндетті түрде олар арзан тұрады. Қайтып айтайын, Алиэкспрестен көріп көрдіңіз. Барлығы Алиэкспрестен сатады. Жалпы ұрылар қазір өте түрлі ұрылар болып жатыр. Яғни ұрылар түрге бөлініп кетті. Үй ұрлайтындар, карманчиктер, базарда жүретіндер, көз алдында сөмкені алып қашатындар бар. Сондықтан сондайлардан сақтану керекпіз. Карманчиктерді қалай сақтану керек? Әсіресе маршрутта кейін тараған, кейін. Тіпті менің дос баламның досының 500 мыңдай ақшасын қағып кетті. 500 мың! Не деген ақша? 500 мың кәдімгі бір 5 минутта жоқ болып кетті. Ора алтыда келесі маршрутта остановкамен түсіп қалды. Бұл яғни ірі ақшамен ешқашан маршрутқа отырмаңыз. Таксиге отырғанда да сақ болу керек ірі ақшамен. Қалтада ұстап тұрып, сол ақшаны уайымдап, соны кәдімгі ақша жоғалтқан қазір дейтін бұл финансовы, қазіргі нарық заманында ақшаны жоғалтыру дейтін білесіздер. Мысалы, сен кредит алдың, біттің, ұрлап кетті, немесе таксиден ұтып кеттің. Жаман, е? Сол сияқты ақшаға біз немұрайлы қарамай.
Sonuqtan marşrutta jürgün. Jalpı avtobusa eş kaşan eri külümde akşamın kirmeñizdir. Kelesi marşrutta sumkanızı neje bolsa karak koyuñız. Yani sumkanızda bağalı zat bolsa karak koyuñız. Artıñızı karak koyuñız. Yani neje bolsa karak koyu kerek. Страховка былай айтқанда. Artık etmeydi, karak koyunuz. Orlar, orlar, moment. Orlar kasıp koy, orlar. Kasıp koy, orlar. Öte kasıp koy. Janjaqtı. Kibir qalalarda eskertip jatadı. Bana asarojin karmantik edip, kibir qalalarda eskertip jatadı. Sonuqtan, orlar, orlar jumış jasağısı kelmeydi. Orlarga tez aqşa kerek degen sıyaqtı. Orlıqqa osılay barat. Бизнесмендерге айтарым, дүкеніңіз жалпы жеке заттарыңыз қымбат болса, банағы мен айтқандай сигнализация, ірі-ірі нелерге көңіл бөліңіз, яғни страховка былай айтқанда, ақша бөліңіз оған, аямаңыз, бір күн сізді тонап кетеді, бітті, сіз дейтін біршама миллионға шығындалып қаласыз. Анау миллионға жетпейді сол. Әрі кетсе бір 30-40 мың теңгеге алып аласыз. Сондықтан, яғни қаражатты аямау керек бизнесмендерге, яғни өз бизнесіне банағыдай видеокамера, сигнализация, тағы да басқа нәрселерге үлкен мән берілу керек. Сонда ғана ұрыларды қолға ұстауға ыңғайлы, өте ыңғайлы болады. Келесі, ұрылар жалпы олар аяғасынан келіп қалады. Оларда бір операцияда бірнеше үйдің қатарынан болады. Сондықтан үйден кетер алдында, екі-үш күн кетер алдында міндетті түрде қайтып айтайын, көршіге айтып кетіңіз, немесе біреуді тастап кетіңіз. Себебі олар біледі осының барлығын, сізді бағыр жүру мүмкін. Егер сіздің үйіңізді тонаса, ол көбіне таныстар болуы мүмкін. Яғни біле тұра сіздің үйден қай уақытта кететінін біле тұра, ол сіздің үйіңізді тонайды. Біздер маршрут автобустарда ұрыларды көргенде айтпау керек, бір жерің тіл жерет немесе бірдеме болып қалады дейді. Жалпы ол аңызға жатады. Ондайларға мән бермей, қыздарға айтпаймын бұны, бірақ жігіттер, бізді бүйтіп үндемей отыра берсек не болады? Ойлаңыздаршы. Анда жерде басқа туысқанымыз, досымыздың затымыз ұрлап жүр, сонда үндемей тұрып қарап тұрамыз, осылай тіл жерет деп бір жерімізді. Керек емес, мен қыздарға айтпаймын, қыздар осылай орны көргенде айқайлаңыз, бірдеме звондаңыз. Мен қыздарға ештеңе айтпаймын, қыздар өздері біледі. Бірақ жігіттер, біздер орны көре тұра, үндемей тұрып қорқып тұру, ол бізге жатпайды. Сондықтан айтыңыздар, ұры деп жабысыңыздар, ол ештеңе етпейді. Зато осы бір қоғамда бір ұры азаяды. Біз егер сөйтіп сол ұрыларды жібере берсек, мүмкін ертең біздің Құдай сақтасын, заман айтпай жақсы жоқ дейді. Туысқанымыздың бірден бағалы затын алып кетсе ше. Сонда не болмақ? Сол сияқты ұрылардан қорқпай болу керек. Ұрылар олар былай айтқан чорттар ғой енді. Шыны керек чорттар. Ке қара криса дейді ондайларды. Криса. Олар қорқақтар. Сондықтан ондайлардан қорқпау керек. Маршрутты көрдің барын, айғайла, ал бір соқ бетіне, ұстап ал, болды, ештеңе етпейді. Бір ұрыға кемеді, міне. Ол келесі оның подельниктерін тауып алады, керексің полиция. Западло емес, ұрыларды, вообще ұрыларды бар ғой, западло емес полицияға беру бар ғой. Западло емес. Олар, кім олар сонша? Креса ғой олар, ойлап қараңыздаршы, еңбекпенен тапқан ақшаны бір күнде жоқ қылдырып жібереді. Жалпы мысалдар келтіріп кетейін, не ұрланды, бір жігіттің 500 мың ұрланды, маршрутта ұрлап кетті портмонесімен, 500 мың портмонесі дейді тұр ғой, жақсы келесі, менен телефон ұрлап кетті, бірақ қайтарып алдым, қонаққа шақырады, қонаққа шақырғаннан кейін, менен бір емес екі рет ұрлап кетті, бірінші рет сол кезде Nokia қымбат телефон ұрлап кетті, қонақтыққа шақырады, осындай вечер сияқты ұйықтап қаламын, содан кейін таңда телефон жоқ. Екіншіге дәл сондай, бірақ қайтарып алдым бірдеме етіп әйтеуір.
ана кодка салып тастап, блокировка салып тастап. Үшінші. Мысалдар көп қой, енді өздеріңіз де білесіздер. Жалпы осылардың ағазын алу керек. Біз өз бағалы затымызды, еңбекпен келген затты осы ұрыларға бермеуіміз керек. Кім олар сонша? Кім? Сондықтан абайлап жүру керек. Яғни сақ болып жүру керек оларда. Ұрылар қазір дейтін заман сондай енді. Нарық заман. Ақша керек, оңай ақша керек. Үйде қалтаңызды тексеріп жүріңіз әр жерде. Талмайтын талпа, яғни талпа көп адам бар жерде қалтаңызды сақ болу керек. Е? Байқамай қаласыз ештеме. Әркім бір жеріңе денесі бір тиеді, екі тиеді. Ананың денесі тигенсіз басқаша ойлап қоясыз. Шынында сақ болып жүру керек. Так, мен өз көзіммен бір ұрыны көрдім. Яғни мына оң жағында продукттер сатып отады, яғни азық түлік сатып отқанда бір әйел сол арасынан пытсып-пытсып өтеді. Яғни пытсып дегенде бір-біріне тиіп-тиіп денесі қолы автомат түрде екі қолы қалталарына кіріп отырады. Шошып кеттім көзіме көзім. Ұры, ұры дедім. Аузым шығып кетті. Халық қарайды жан-жағына. Бірақ ана ұры дейтін, ұры деген менің ұры деген бақыра қарамай, яғни мен ұры, ұры деп бір қатты бақырып жатқаныма қарамай, айқайлап жатырғаныма. Ол алдына, артына қарамай дәл сол темппен жүре берді. Көрдіңіздер ме? Көрдіңіздер ме? Қандай тәжірибелі ұры? Реакция бермейді өзіне. Мен айттым жан жақты адамдарға, жан жақ қалталарыңыз қарап алыңыздар, ана әйел қолын тықты, мен көрдім кім қалталарын. Бір емес, екі үш адамның қолынан тықты. Көрдім, таң қалып қалдым, мен случайно қарап тұрдым, не деген сонша адам жиналып қалып тұр деп. Сол сияқты. Сол сияқты. Достар, достар. Бауырлар, сақ болайық ұрылардан. Сақ болайық. Білмеймін қазір осы тақырыпты айтуға тура келіп отыр. Тура келіп отыр. Неге? Жақында дос баламның 1,5 миллионға үйін тоналып кетті. Содан кейін мен дейтін туған күнім бола тұра, мен бұл туған күнді тойлай алмадым. Неге десең, қалай тойлайсың содан кейін? Біреу саған сондай жаңалық айтып отырады. Одан кейін, я мен туған күнім ешқатысы жоқ, бірақ сонда да дос баламның сондай күйге кешірек болғаны өте ауыр халде болды. Достар, сіздермен болған біліп жүремін. Видеоға лайк басамыз барынша. Поделиться етеміз. Және төменде біздің интернет дүкен бар, достар. Сол жерден бір тауарлар алсаңыздар мен өте риза боламын. Және алғыс айтамын, достар. Біліп жүремін. Әрдайым сізбен бірге. Әрдайым. Сау болыңыздар.